Балалар паркы бір күнгі әкет дүниесіне өрілді. Фәрештелер, урман пәрелері қолықны китап еліне сейхатке олып кіріп кетті. Күплерге таныш болған босмалар турында сөйләштілер. Иң танылған китаплар іске олынып өтті. Жерлі шағыр хам язушыларының ижад жемішлеріне өз түшірділер. Решили провести такое большое мероприятие впервые в нашем городе. Я думаю, что в Республике Татарстан таких мероприятий еще не было. Книга, она жива, и она никогда не умрет. Язушылар бульварында Харижат кішісі өз сәләтін көрсете алды. Олар шиғырлар оқыды, бүгілмәлеріне әсерлері білен таныштырды, қалемдәшлері білен әңгеме құрды. Сама идея праздника, она очень, мне кажется, нужна, потому что истинная, мне кажется, красота душевная, она все-таки именно из книг приходит, а не из чего-то другого. Поэтому я думаю, что все-таки это начало, праздник разовьется, праздник возьмет свое, и я думаю, он будет интересен и он будет постоянно. Китапханашылар балалар үшін қызықлы мастер-класслар ұйыштырды. Китапларына реставрациялау үші оларда зур қызықсыны ұятты. Балалар китапхана формулярларын дұрыс тұтыру турында мәғлімет алды. Китапханаға язылырға тілек білдірушілерді шетте қалмады. Ярослав Гашыққа бағышланған көргезме айрықша үлкен буын вәкілдерін өзіне жәлеп етті. Балалар әдебиеті тәқдим етілген үстел жанынан кіші үзілмеді. Соңғы жылдарда басылғандарын шунда сатып алуға мүмкін еді. Это интересные и полезное мероприятие для всех бугульминцев, от мала до велика, потому что книгу читают все, начиная с детского сада и кончая уже в золотом возрасте. Халықлар дұстылығы китапханасы қунақларыны жер бию һәм күңілі ойынар білін өзіне жәліп етті. Тамағы һәм күңілі ашыққан кішілерді өзлеріне орын тапты. Олар қойнар шей һәм яңа мәғлүмәтлер білен мақсус китапхана кафесінде тойынды. Өз келешегін білерге тілеушілер күрезәшіге мүрәжәғат етті. Бұл күн оригами, твисти һәм тұзлы қамырдан ойыншықлар ясау ұсталығын һәркім үзләштіре алды. Актив тамашашылар, талантлы яшьләр сәхнәдән төшмәде. Рэп, битбокс һәм бачата биюі қунақларының күңілін көтерді. Организация хорошая, впечатления всегда хорошие, эмоции. Хорошо, отлично. Бүгілмә китап оқушылар шәһәре исемле фестиваль барлық буын вәкилләренең күңеленә хуш килде. Алар бу матур чараны ел сайын оештырырга дигән тәкъдим белән чыкты. Киләсе елга шушы урында китап сөйчеләр яңа иҗат иленә сәяхәт кыла алачак.